Күдік тудырған қолдырбау үшін Ақтау халықаралық әуежайынан 400 адам эвакуацияланды. Оқиға кеше сағат 21:00 шамасында болды. Полиция берген мәліметке сүйенсек, әуежай аумағындағы қоқыс контейнерінің жанында қол сөмкесі көзге түскен. Жедел әрекет ету қызметі аумақты қоршап, әуежайдағы барлық қызметкерлер мен жолаушылар далаға шығарылды. Алайда сөмкеден қауіпті ештеңе табылмаған. Тексере келе оның иесі Ақтау-Шымкент рейсінің жолаушысы екені анықталды. Ол артық жүкке төлейтін қаражаты болмаған соң, жұмыс киімдерін бір сөмкеге салып, тастап кеткен болып шықты. Қоқыс жәшігінің қасынан белгісіз сөмке жатқан анықталды. Сол жерде жоспар бойынша барлық Маңғыстау облысының ішкі істер органдарына хабарлама дереу беріліп, жолаушыларды сыртқа шығарылып, жұмыстар жүргізілді. Сумканың иесін анықтау барысында ол Түркістан облысының азаматы болып шықты, 21 жастағы. Қазіргі таңда штаттық режимде аэропорт жұмыс жасауда,